Қайырлы күн, ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Экс-мәдениет министрі Арыстанбек Мұхамедиұлына тағы қандай айып тағылды? Астанада дипломат қонағы үйіне қатысты сот ісі жүріп жатыр. Бұрынғы ұлттық музейдің директоры Мұхамедиұлы сот шешімімен 8 жылға бас бостандығынан айырылған-ды. Алайда оның адвокаты сотқа апелляциялық шағым түсіріп еді, енді сотталушыға тағы бірнеше айып тағылып отыр. Сот барысында мемлекеттік айыптаушы Арыстанбек Мұхамедиұлы мұрағат жұмысының тиімділігін арттыруға арналған қаражатты алдын ала ұйымдастырылған топпен талан-таражға салды деді. Осылайша үлестес компаниямен келісім жасалған 309 миллион теңгеге ұлттық цифрлық кино коллекция құрылуы тиісті. Прокурордың айтуынша Мұхамедиұлы келтірген шығын көлемі 167 миллион теңгені құрайды. Оған қоса экс-министрді жекешелендіруге жататын мемлекет меншігінің тізімін жасады деп айыптап отыр. Оның ішінде жоғары спорт шеберлігі республикалық мектебі бар. Нысанның Алматы қаласында 4,19 гектарды құрайтын жері болған. Оны 662 миллион теңгеге сатуға шығарған, бірақ бұл сауда жүзеге аспады, ал құны екі есеге төмендеді. Бұдан соң мектеп сатып алынып, Арыстанбек Мұхамедиұлының туысына берілген. Одан әрі прокурор экс-министрдің елордадағы қонақүйді қалай иеленгенін айтты. Полный контроль деятельности ГК дипломатов. Дипломат қонағыйын Мұхамедиұлы 2020 жылдың қаңтарында қылмыстық жолмен емденген. Қарымсақовқа ақшалай көмек көрсетемін деп, берген 2,5 миллиард теңгені қайтаруда Ақтерек ЖШС капиталының 71% акциясын емденген. Сондай-ақ экс-министрге киелі жерлер цифрландыру шаралары кезінде қаржы жымқырды деген айып тағылды. Қымбат халықаралық шараның бизнесін жасау және шетелге қаражат аудару үшін Мұхамедиұлы қызмет көрсетуші ретінде Германия азаматын тартуға шешім қабылдады, дейді айыптаушы. Прокурордың айтуынша мемлекеттік сатып алу туралы шартта көрсетілген сома мен қызметтердің орташа нарықтық құны арасындағы айырмашылық 1 миллиард 493 миллион теңгені құрайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Депутаттар Астанада салынған су станциясының жұмысымен танысты. Жергілікті билік бұл станция қаланың сол жағалауын сумен толық қамтуға мүмкіндік береді деп отыр. Оған интернационал Мичурина және сол жағалау толық кіреді. Осылайша Астанада су тапшылығы шешіледі деген үміт бар. Суды тазартып фильтрден өткізіп отыратын станцияның қуаты тәулігіне 150 мың текше метрді құрайды. Жаңадан бой көтерген нысанға бюджеттен 58 миллиард теңге бөлінген. Астана тұрғындарының саны артқан сайын тұрғын үй кешендері де жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақ құсап салынып жатыр. Алайда үй салуға рұқсат бергенімен инфрақұрылым екінші орында қалуда. Салдарынан соңғы жылдары астаналықтар су тапшылығына тап болды. Өткен жылы әкімдік суды бекітілген графикпен берген кезі де есімізде. Судан сусаған тұрғындар көшеге шығып жолдарды жапқанды. Су проблемасы қаланың сол жағалауында бой көтерген тұрғын үй кешендерінде орын алды. Ал Астана су арнасы мұнша тұтынушыны қамти алмай қалды. Шек суды тартып, оны фильтрден өткізіп, барлық зиянды заттарды жойып барып тұтынушыларға жолдайтын. Бұл су станциясының құны 58 миллиард теңгені құрайды. Бұл дегеніміз 125 миллион доллар. Елордада бой көтерген су станциясына бас сұққан депутаттар заманауи технологиямен салынған нысанның бағасына емес, сапасына таңғалу керек деп отыр. Бұл заманға, осы заманға нағыз сай объект. Енді бізде кішкене не бар да осылай, ойына қаражат көп кетті деп. Қаражаттың көпшілігі емес, бұл сапасына қарау керек бірінші кезекте. Басқа көршілес мемлекеттің нелерін алып келсек, жаңа тетіктерін алып деп салсақ машиналарын, онда ол қалай болады. Сондықтан да алдында отырған бұл жай емес. Мысалы, әр мамандар осы Алмания, Германияны елінің әрбір механизмдерінен шыққан машиналарына осындай тетіктермен сапасына қанағаттанады сапасымен. Сондықтан айтайын деген бағасы туралы мен ештеңке айта алмаймын, бірақ та мынау салынған объект өте жақсы объект. Аталған су станциясы енді сол жағалаудың су проблемасын толық шешеді деп сендіреді жергілікті билік. Осы нысанды салған компания өкілі Еуропа, ақш және ресейдің технологиясын қолдандық дейді. Заказчиком проекта выступает акимат города Астаны. Жобаға тапсырыс берген Астана әкімдігі республикалық бюджеттен қаржы бөлінді. Біз 2021 жылдың қазанында станция құрылысын бастап, 2023 жылдың желтоқсанында аяқтадық. Бұл қаржыға тек станцияның саны ғана кірмейді. 17 мың шаршы метрді құрайтын құрылысқа 23 шақырымдық су тарту құбыры кіреді. Осы зауыттан сол құбыр арқылы Тұран көшесіне дейін тазартылған су жіберіледі.
Ал ғалым және кәсіпкер Бейбіт Сұлтанбаевтың пікірінше, Астанада салынған үшінші су станциясының құны тым қымбат. Мысалы, тура осындай станция Қостанайда 3 жыл бұрын бой көтерген. Тәулігіне 100 мың кубометр су шығаратын станция 10 миллиард теңгеге салынған. Ал Елордадағы үшінші су станциясы оның алдындағы екі станция сияқты ескі технологияны қолданады, дейді ол. Ең бастысы, нысанның құрылысына конкурс өткізілмеген. 2021 жылы үкіметтің қаулысы қабылданған. Айта көте керек, бұл бұрынғы премьер-министр Асқар Маминнің қолы қойылған қаулы болатын. Онда мердігер, техникалық және авторлық бақылауда көрсетілген. Мемлекеттік сатып алу туралы заңда мұндай қаулымен бір көзден сатып алуға рұқсат беретін норма бар. Аталмыш қаулы қызметті қолдануға арналған деген нұсқаумен қабылданған. Яғни бұл құпия. Сонда халықты сумен қамту мәселесі де үкімет үшін құпия болғаны ма? Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанада. Орал қаласында дәмханадағы жарылыс кезінде екі адам қаза тапты. 4 қаңтарға қараған түні сағат 02:17 Сырым Датұлы көшесі 52 мекенжайында орналасқан кафеден өрт шыққан. Оқиға орнына жедел жеткен төтенше жағдай қызметкерлері газ баллоны жарылуы мүмкін деген болжам жасады. Тілсіз жау шыққан орынға Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиев те аяқтай барып, өртті ауыздықтау жұмысының басы-қасында болған. Жарылыс салдарынан опырылып құлаған ғимарат қирандысы астынан бірнеше адам құтқарылған, бірнеше адам жарақат алғаны белгілі болды. Жағдайдың мән-жайы анықталу үстінде. Екі қабатты кафесінде газ ауа қоспасының жарылысы орын алды. Салдарынан жаңағы кафенің оңтүстік қабырғасы мен төбесі құлады. Соның ішінде зардап шеккендер бар. Қазіргі таңда авариялық құтқару жұмыстары жүргізілуде. 6 адам жедел жәрдем көмегіне жолданды. Оның 5-еуі қазір ауруханаға жатқызылды. Атырауда мереке күндері тұрғын үйден өрт шығып, 5 адам жарақат алған еді. Бүгін таңертең күйік шалғандардың біреуі жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Оқиға кеше қала іргесіндегі Көкарна ауылындағы жеке тұрғын үйлердің бірінде орын алған. Өкініштісі сол, жансақтау бөліміндегі екі ересек адамның да жағдайлары ауыр, дейді дәрігерлер. Қазір осы оқиғаға байланысты тексеру жұмыстары басталды. Қала шетіндегі Көгарын ауылының бір отбасы мүшелері тілсіз жаудың салдарынан ауыр жарақат алды. Оқиға 2 қаңтар күні сағат 11-лер шамасында болған. 58 жастағы отағасы шай қоймақ болғанда табиғи газ желісіне шыққан газ ауа қоспасы оқыстанып жарылған. Салдарынан 5 адам жедел жәрдеммен облыстық ауруханаға жеткізілді. Оның 3-і ересек, 2-і бала. Өкініштісі сол, ауыр күйіктен 1965 жылы туған ер адам бүгін көз жұмған. Қалғандары дәрігерлердің бақылауында. 1970 жылғы азаматша 95% күйік жарақатымен және 2002 жылғы азаматша ол 60% күйік жарақатымен жатыр. Жағдайлар қазіргі уақытта өте ауыр, ем-домын жалғастыруда. Керек жағдайда біз Астанаға жаңа ситуацион центрге шығамыз. Облыстық балалар ауруханасына түскен екі баланың да жағдайы алаңдатарлық. Оның бірі 4 айлық нәресте екен. Өрт 12 сағат 22 минутта толығымен жойылды. Қазір құзырлы мекемелер оқиғаның шығу себебін анықтауға кіріскен. Әзірге енді осы өрт оқиғасының себебі анықталуда. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 292 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Осы оқиға бойынша онымен қатар сараптамалар тағайындалды. Керек сараптамалар, сараптама қорытындысымен өрттің толық себебі белгілі болады. Былтыр Атырау қаласы бойынша осындай 152 өрт оқиғасы тіркелген екен. Салдарынан 4 адам қаза тауып, 1 адам ауыр жарақат алған. Руслан Ғұмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Маңғыстаудағы Қаракөлден 220-дан астам сыбырлық аққу құсының өлексесі табылды. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 10 күн бұрын мамандар 30 бас шамасында аққудың өлгенін анықтағанын айтқан болатынбыз. Мамандар соңғы 2 күнде тексеру жұмыстарын жүргізу нәтижесінде тағы да құстың өлексесін жинаған. Микробиология және вирусология ғылыми өндірістік орталығы зертханасы сынамаларда тексеруден соң аққулар құс тұмауына шалдыққан деген қорытынды берген. Табылған өлекселер ветеринария заңнамада белгіленген тәртіппен жойылды. Қазір Үстірт қорғанының Қарақия Қаракөл қаумалының инспекторлары көл аумағында күнделікті қорғау бақылау жұмыстарын жүргізуде. Қазіргі таңда 227-нің 135 өлексесі жойылған болатын. Қалған өлексесі бойынша осы бүгінгі таңда бір екі күннің ішінде жұмыстар жалғасып, жойылуға жіберілетін болады. Жалпы арнайы мамандардың бейресми ақпараттарына сәйкес сол жерде қаралатын
Аққудың мөлшері 5000 шамада, 5000 саны 5000-ға жоқ болып келеді. Қазіргі таңда басқа құстарда зерделі жұмыстар жүргізіп жатыр арнайы инспекторлармен. Бұлай әлігі күнге дейін басқа түрлерінің құстарының өлімі анықталған жоқ. Ресми ақпаратқа сәйкес. Төтенше жағдайлар департаментіне қарасты мекемелер арнайы техника және қажетті жабдықтармен толықты. Бұл жұмыстарға қазынадан 2 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев жаңа көліктердің кілттері мен құралды жабдықтарды төтенше жағдайлар қызметкерлеріне табыстады. Төтенше жағдайлардың алдын алу және оны жою мақсатында бір қатар шаралар қабылданғаны белгілі. Облыста 30-ға жоқ өрт сөндіру бөлімі 90-ға тарта арнайы техникамен қамтылған. Бұл мекемелердегі техникалық базаның 95%-ын құрайды. 2023 жылы жергілікті бюджеттен арнайы көліктер мен авариялық құтқару жұмыстарына арналған құрал-жабдықтарды сатып алуға 2,5 миллиард теңге бөлінген. Жоспарланған техниканың тең жартысы сатып алынып, жыл соңында төтенше жағдайлар қызметкерлеріне табысталды. 46 техникалық, тек қана техника. Және де 41 наименование техника, 900-ын үстінде штук оборудование алдық. Құрал саймандар. Техниканы алатын болсақ, өзіңіз көріп отырсыздар, 7 өрт сөндіру машинасы Ивека маркалы автокөлігінде, тек қана одан басқа жаңағы автокран, жаңағы трикол машиналары және әртүрлі жаңағыдай авария құтқару жұмыстары жүргізу үшін техникалар бар. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев арнайы техникалардың мүмкіндіктерімен танысып, сала өкілдеріне жаңа көліктердің кілтін табыстады. Аймақ басшысы ағымдағы жылы төтеншеліктерді қолдау мекемелердің материалдық техникалық базасын жаңарту жұмыстары жалғасатынын атап өтті. Мемлекет басшысы өзінің жолдауларында азаматтық қорғау саласының органдарының материалдық техникалық жарақтандыру мәселесін шешу және олардың әлеуметтік мәртебесін арттыруға қатысты бірқатар мемлекет тарапынан шаралар қабылдап жатыр. Оған өздеріңіз куәсіздер. Биылғы жылдың басынан бастап осы төтенше жағдайлар қызметкерлерінің жалақысын 60% арттырғаны сіздерге белгілі. Біздер осы бағытта мемлекет басшысының тапсырмасын орындауға сәйкес биылғы жылы осы техникалық материалдық жағдайын мен қамтамасыз етуге байланысты 2,5 миллиард теңге қаражат бөліп, соның ішінде тек қана техникалар мен құрал жабдықтарға 2,1 миллиард теңге қаражат бөлдік. Қолданысқа тапсырылған өрт сөндіру көліктері Қазақстанда жасалған GPS құрылғысы орнатылыпты. Отандық өнімнің сыйымдылығы 7 адамға дейін, су сыйымдылығы да артқан. Су сыйымдылығы 5000 литрлік болатын, салмағы жағынан жеңіл, арнайы полиэтиленовый материалдан жасалған бочка салынған, пайдалы салмақта көбірек тасу үшін және қалалы арасында маневрға жақсы болу үшін арнайы жасалған машиналар бар. Сала өкілдерінің айтуынша, өткен жылы өрт сөндіру бөлімдері Ақсай қаласында ашылса, 2024 жылы Подсёпное және Переметное ауылдарында салу жоспарланып отыр. Айым Сүлейменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Мереке күндері уақытша бейімдеу және уытсыздандыру орталығына ішімдік ішіп, масан күйде түскендер әдеттегіден сәл көбірек болған. Алайда мұны дәрігерлер әдеттегі жұмысымыз ғой дейді. Ал Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті мамандары 31 желтоқсан мен 1 қаңтар аралығында 102 операторына түрлі сипаттағы 970 хабарлама келіп түсіп, 209 құқық бұзушылық анықталғанын мәлімдеді. Оның ішінде ұзақ бұзақылық үшін 33 әкімшілік хаттама толтырылса, алкогольдік ішімдік ішіп қоғамдық орындарда мас күйі жағдайында болғандарға қатысты 49 әкімшілік жаза тағайындалыпты. Жаңа жылдық мереке күндері наркологиялық орталық дәрігерлері мен тәртіп сақшылары күшейтілген режимде қызмет атқарыпты. Полицейлер жаңа жылды тойлап, қоғамға қауіп төндірген көлік жүргізушілері мен өзге құқық бұзушылықтарды құрықтап, наркологиялық орталыққа жеткізсе, медицина қызметкерлері олардың өзіне келу үшін жәрдем көрсеткен. Қазір біз уақытша бейімдеу және уытсыздандыру орталығындамыз. Сала өкілдерінің айтуы бойынша мереке күндері мұнда 150 адам түссе, оның 90-ына медициналық қызмет көрсетілген. Сонымен қатар дәрігерлер бұл әдеттегідей жыл бойынғы мереке күндердегі көрсеткіш дейді.
Атап айтарлықта ешқандай қауіп төндіретін жағдай болмаған. Уақытша бейімдеу және уытсыздандыру орталығында бүгінгі күні тыныш. Қылаң берген бір жан жоқ. Ал наркологиялық лабораторияда қарбалас тірлік. Өйткені қажетті сараптамалардың дені осы жерде жүргізіледі. Нагрузка была большая. Мұнда жеткізілген 200-ге жоқ тұрғынның 60-ы үйлеріне жіберілді. Оның 6-ауы әйел адам. Екі күн бойы жүктеме әдеттегіден көп болды. Мәселен, лаборатория қызметкерлері тәулік бойы жұмыс жасайды. Бөлім қызметіне 295 адам жүгінсе, оның 71-і алкогольдік, 5-еуі есірткіге, ал 37-сі жол көлік оқиғасына қатысты талдауларды жасатты. Бұдан бөлек 5 жүргізушінің масан күйде көлік жүргізгені анықталса, 2 тұрғын есірткі тұтынып көлік басқарған. Бұл статистика өте көп емес, тек мереке күндері болғандықтан көрсеткіштер жоғарылап отыр. Полицейлерде дамылсыз жұмыс атқарғаны өткен жылдың 90-ның аяғынан қаңтардың 15-не дейін күшейтілген режимдегі қызметке көшкен. Сонымен қатар көлік құралдарын мас күйінде басқарғаны үшін 12 жүргізуші ұсталды. Бір жол көлік оқиғасы тіркеліп, бір адам жапа шекті. Жалпы Батыс Қазақстан облысында жаңа жылдық демалыс күндері бір қалыпты өтті. Резонансты қылмыстар мен оқиғалар тіркелген жоқ. Айта кету керек, жаңа жылдық мереке күндері полиция қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс атқарды. Батыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті мереке күндері 20 хабарлама түсіп, оның 18-інде мамандар шақырту орнында жұмыс жасаса, 6 техногенді, 1 табиғи сипаттағы төтенше жағдай тіркелгенін мәлімдеді. Ендеше ағайын, мерекеден кейінде күн туатынын ұмытпай, от пен судан абай болайық. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Көктайғақтың салдары тұрғындардың қол аяғын тайдырып алуларына себепкер болып отыр. Бүгінде трафик пункттерге жүгінгендер саны артуда. Мамандар ауа райы туралы алдын ала келген хабарламаларға қарамастан тұрғындар сақтық шараларын сақтанбайды дейді. Қолайсыз ауа райында қол аяғына зақым келгендердің жай күйін тілшілер бақылап қайтты. Жылдың соңғы күні 30 науқас травмпункттегі дәрігерлерге жүгінген. Олардың 15-і жеңіл жарақат алса, 12-сін аяқ қолдары сынған. Осындай қалыпта бүгінде дәрігерлердің көмегіне жүгінушілер саны артып отыр. Қабылдау бөлімі бойынша жалпы қаралған адамдар саны 21, олардың 11-і жеңіл жарақат, 9-ы сүйек сындыруымен келді, біреуі жарақатпен келді. Ауруханаға жатқызылғаны 10, амбулаторлық емге жіберілгені 10, біреуі ауруханаға жатудан бас тартты. Тайып құлаушылар арасында ересектер, соның ішінде егде жастағылар саны көптеп кездеседі. Мамандар жасы келген қарияларға аса қажеттілік туындамаса сыртқа шықпай үйде болуларын сұрайды. Себебі құлау салдарынан зақым алған ересек адамдарда ми шайқалу қаупі бар дейді. Ауа райына қарамастан көшеде жүрген әжейді сөзге тарттық. Амал жоқ, бұл дәрігерлік болғасын соған шығып баратырым. Жүруге невозможно мұнараға. Білмеймін енді құм шашама не істейді. Дұс себуге тоже ыңғайсыз, дұс себеме құм шашама бірдеме сеу керек қой енді. Сақтық шараларын сақтап, абайлап жүріңіздер. Су астындағы көк мұзды байқамай қалып, зақым алудан сақтану үшін аяқ киімдеріңізге шегелі резинка қондырып алыңыздар. Қаламқас Бесенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Жаңа жылға аяқ бастық. Жыл берекелі болсын. Білесіздер, өткен жылда қазақстандықтардың саны 20 миллионға жеткен болатын. Бүгінде сол қатар толығуда. Өңірімізде жаңа жылда дүние есігін ашып, әулетіне қуаныш сыйлаған 74-ке жуық нәресте бар. Жаңа босанған келіншектердің жағдайын тілшіміз біліп қайтты. Жаңа жылда Орал қаласында 14 сәби дүниеге келген. Олардың 8-і түнгі сағат 12-де дүние есігін ашқан. Қос қуанышты бірге қарсы алған аналардың жағдайлары бүгінде жақсы дейді мамандар. 1 қаңтар 2024 жылғы перинатал орталықта 11 бала дүниеге келді. Соның ішінде 5 ұл бала, 6 қыз бала, 3 нәресте кесір тілігімен дүниеге келді. Кешегі таңда 4-і үйге шығарылды. Жағдайлар аналар мен балалар қанағат. Бүгінге 4 нәресте үйге шығаруға жоспарлануда және 3 бала кесір тілігімен болғандықтан 5-ші тәулік үйіне шығады. Қазіргі күнге аналарда олардың сәбилерде жағдайлары жақсы. Дүниеге келген сәбилер мен жарық дүние сыйлаған аналардың денсаулықтары дәрігерлер бақылауында. Мерекелік қарбаласқа қарамастан ақ халатты абзал жандар өз міндеттерін атқаруда. Мамандар былтырғы жылмен салыстырғанда қыз бала туу көрсеткіші жоғары екендігін атап өтті. 1 қаңтар күні сағат кешкі 7:15-те ұл бала дүниеге келді. Көп балалы анамын, 5-ші балам. Нешеге келді? 3 кило 860, бойы 54 сантиметр.
Бұйырса, бүгін шығамыз. Ол болсын, қыз болсын, бастысы дені сау болсын. Шанырағына күн шуағын шашқан сәбилердің болашағы жарқын болсын. Әр қазағымның төрінде бесіктер бетілсін. Қаламқас Бейсенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Әбекенов, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.